Екібастұзды Қайырболат Бексейітов бірнеше жылдан бері пауэрлифтингпен айналысып, өз рекордтарын жаңартып келеді. Қазіргі таңда зілтемірші қазан айының басында Қарағанды қаласында өтетін Азия Кубогы жарыстарына қызу дайындық үстінде. 15 числа началась подготовка. 15 тамыздан бастап бапкеріміздің бағдарламасы бойынша дайындық басталып кетті. Соңғы рет біз бапкеріміз Геннадий Григорьевичпен дайындалғанда 320 келіге дейін жеттік. Әрине, бұл үй жағдайында болған көрсеткіштер. Дегенмен біз бұл жетістіктерді бағындыруға барымызды салып дайындалып жатырмыз. Әрине, бұл ең біріншіден бапкеріміздің еңбегі деп білемін. Қазіргі таңда спортшының 10 жасар ұлы Думанда осы спорт түрімен жаттыға бастаған. Я начал ходить благодаря папе. Мен әкеме қарап жаттығуларға бара бастадым. Бұл спорт түрі маған өте ұнайды. Бүгінде мен 20 килограммдық гантельді көтеремін. Болашақта әкем сияқты мықты, атақты болғым келеді. Қайырболат Бексейітов 320 келіні рекордтың шегі деп санамайды, сондықтан күнделікті жаттығуларда ол штанганың салмағын арттыруда. Және осы еңбектің арқасында екібастұздық спортшы кең көлемдегі жарыстарда жеңіске жетпек.